Бүгін бізде жаңа жағдайдағы жастардың іс-қимыл онлайн форумы өтті. Бұл жерде көптеген мәселелер талқыланды, көптеген мәселелердің, ойлардың, сұрақтарға жауап алынды. Көбінесе жастардың онлайн бастамалары қол көтерді. Онлайн білім, онлайн диалог және де Open Talk сияқты әртүрлі бағыттары бар. Сол бағыттар бойынша барлық нелер, бағдарлама бойынша түсіндірілді. Енді біздер сол бағдарлама, сол мақсат бойынша қазіргі уақытта енді жұмыстанамыз деп ойлаймын. Бүгінгі онлайн форматта өткен осы форум тамаша өтті. Біздер осы алдымызға қойылған мақсаттарға, біздерге берілген тапсырмаларды біз әрбір жасқа жеткіземіз деген ойдамыз. Барлық деңгейдегі жастарға, барлық ауылдық округтегі жастарға осы біздің бүгінгі форумнан алған әсерімізді бөлісетін боламыз.